Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидаттардың мемлекеттік тілді еркін меңгергендігін анықтау үш кезеңнен тұрады. Бұл туралы бүгін кандидаттардың мемлекеттік тілді еркін меңгергендігін анықтау жөндегі лингвистикалық комиссияның төрағасы Мырзатай Жолдасбеков мәлімдеді. Комиссия төрағасының айтуынша, үміткерлерге қойылатын сұрақтардың барлығы бекітілген. Бірінші президенттікке кандидат осы лингвистикалық комиссия ұсынған тақырыптардың бірін таңдап, көлемі екі беттен аспайтын жазбаша жұмыс жазады. Оған бір сағат уақыт беріледі. Егер үміткер берілген уақытта жазып үлгермесе, онда комиссияның тағы жарты сағат қосуға құқы бар. Ал екінші кезеңде үміткерлерге лингвистикалық комиссия бекіткен қазақтың классик қаламгерлерінің кітаптары беріледі. Президенттікке кандидат сол кітаптардың бірін таңдап, көлемі үш баспа беттен аспайтын мәтінді ырғағына келтіріп оқуы тиіс. Одан өткеннен кейін комиссия бекіткен тақырып бойынша дайындалып, 15 минут еркін сөйлеуі керек. Оған дайындалуға да бір сағат уақыт береді, деді комиссия төрағасы. Осы үлкен үш сынақтан өткеннен кейін комиссия осы құрамында өшірде отырып, талдап, табысы қайсы, кемшілігі қайсы, қай жеріне айта алмады. Жоқ, бұл өз президент болуға лайықты адам ба, жоқ ба? Ол өзінің мемлекеттік тілін меңгерген адам ба, жоқ ба? Бұл өзінің мемлекеттік тілін бағалайтын адам ба, жоқ бағалай алмайтын адам ба? Соған байланысты біз қорытындымыз шығарамыз. Ең басты мақсат, мысалы, қандай адам келсе дағы, ол біздің қазақ елінің, Қазақстан Республикасының болашақ президенті болғандықтан, ол мемлекеттік тілде сөйлей білу керек, сауатты жаза білу керек, ойын еркін айтып өзінің бағдарламасын ба, немесе өзінің мемлекеттік басқарудағы жоспарын ба, соның барлығын әдеби нормада халыққа, елге, ортасына, әлеуметке жеткізе білу керек.